кажется, что рядом есть родственники, братья, сестры, папы, мамы, дедушки, бабушки. Вот это надо ценить, ценить жизнь во всех ее проявлениях. И вот этот концерт – это символ жизнестойкости и жизнелюбия. Я поэтому вас поздравляю, Самал, Албина, за то, что вот это все инициировали. И, конечно, мы всегда вас поддерживаем, очень любим вас, уважаем и всегда готовы вам помочь. Где бы вы ни были, дома, будьте, главное, крепкого здоровья всем и вашим близким. Ну, тогда начнем. Мы прям с нетерпением ждем музыку. Рахмет, сізге қатиша дайырыбы. Ал енді бастайық. Менде кішкене бір ремонттар жүрі, күтпеген жерден кешірім сұраймын, егер де кедергі болып жатса. Ең алдымен еске алып өтер болсам, 9 және 18 қараша аралығында біздің Қазақ стейдж клубымыз және мәдениет министрлігі бірлесіп әндетек байқауын ұйымдастырған болатын. Байқау қатысушылары махаббат тақырыбында ән арнап, музыкаға аспапта ойнап, креативті видеоларын салып, немесе біздің поштамызға жіберген болатын. Осы байқау аясында бізге неше түрлі өте әдемі керемет өнер туындылары келіп түсті. Осы ең алдымен осы өнер иелеріне байқауда өз қызығушылығын білдіріп, бізбен әсем әуендері мен сазды күйлермен бөліскендеріне алғысымызды білдіреміз. Ең алдымен біз концертімізді бастамас бұрын сөз кезегін президентіміз Самал Берікбайқызына бергім келіп отыр. Рахмет. Осы жаңа айтып өткенде сіздерді өте көргеніме өте қатты қуаныштымын осында. Осы қиын сәттерде бізді қолдап, біздің студенттік ұйымымызды әрі қарай дамытуға өздерін қол ұшын білдіріп жатқан әрбір жанға өзімнің үлкен алғысымды білдіремін, бас иемін сіздерге. Осы қиындықтарға қарамастан, әрқашан алда бірге ұмтыламыз, бірге жұмыс жасаймыз деп сенемін. Сіздерге және сіздердің отбасыларыңызға үлкен үлкен бақыт, денсаулық және де тек ұмытпайтын, ешқашан ұмытылмайтын естеліктер тілеймін. Осы естеліктердің бірі біздің концертіміз болсын деп тілеймін. Сол үшін бірге бастайық. Керемет, рахмет, Самал. Ал енді сіздердің алдарыңызда бірінші болып өнер көрсететін Қосақов Марлен. Жарық барлықтарыңызға. Қазір алдарыңызда Абай атамыздың көзінің қарасы әнін айтқым келіп отыр. Экранның ар жағын қосылып, реакцияларыңызбен бөлісіп отырыңыздар. Yeah.
Керемет, Марлен, өте-өте әсерлі орында болды. Үлкен рахмет. Ал енді кез-кезекте өзінермен істілеу Ақмарал. Сон Паскалдың «Мен сені сүйемін» әніне кавер. Керемет істерме. Қазір дәл осы сәтте мені қалды. Сен тым көп менде ару ғашық жан ару қару атымды қару сені көрген кезде уақыт тоқтай көрмесем өтеді жай зымырай жетер сезімімді жасыра алмай жанған жүрек өтеме сыймай мен сені сүйемін мен сені сүйемін сырларымызды мәңгілік сақтай жылдарымызды ешкім жоя алмай сенсіз маған жаным өмір болмай жүрегімде сезімі лаулай махаббатым гүлі ешкі солмай жеткім келеді өзіңе қарай мен сені сүйемін мен сені сүйемін сені бермеймін ешбір жанға маған кел дейтін құшағын жая жүрегіме салған махаббаттың дертіне шипа керек жанымда бұл өтінем мәңгі адал болғын берген сезім сертіңе есімімді жүрегіңнен өшірме сырларымыз жылдарымыз жыларымыз таусылмай көру сені түсте мендік ұйқымда қымбай жанып кеудем өртенеді мәңгі сезімге сені сүйем жасырмаймын өзіңе мен сені сүйемін мен сені сүйемін мен сені керемет өте үлкен рахмет сізге өте әсерлі өте әдемі орында болды ал енді келесі кезекте өнер көрсететін Аружан Ташқараева, Молданазардың махаббат өлеңі. Кешіріңіздер, махаббат өлеңі. Қайырлы кеш, достар. Сіздер мені естіп жатырсыздар ма? Иә, естіп тұр. Сені күмістен науқан толқынды жағын екеуміз ғана сырымыз бітпей жау
басты танго, жағымды жанға, мен зерман барма. Рахмет, Аружан, өте әдемі орында болды. Көп-көп рахмет. Ал енді келесі кезекте Дархан, жігіттер квартетін сен үшін өлеңімен. Қарсы алыңыздар. Саламатсыздар ма? Ал сен үшін әнін қабыл алыңыздар. Айтпақшы, мен жақсы есіл тұрым ба? Иә. Сен жоқ болсаң, мен от болып маздаймын. Көктемін болсаң, жадыраған жаздаймын. Сен әрдайым бірге жүрсең жанымда, бақ күнім ол шаттығым, ол аз қайғым. Өлім болсаң, самалым болып тербетем. Күнім болсаң, шырқау көкке өрлетем. Сен болмасаң, өзге жанға аяулы. Болсын жама, өз еркімді бермесе. Өте әдемі, рахмет көп-көп Дархан. Ал енді келесі кезекте Айым Гүл, халғаны дайды дау әнімен. Сәлеметсіздер ме, мен дауысым естіліп тұр ма? Иә. Аха, қазір. Жастың қаламала сізге ерген
Жүзің бар он төртінші ай, айдай көркен. Есіме сен түскенде беу қараған. Қозғайсың қатып қалған ай үштің дерді. Ау-ау-ау, тайдет-ау-ай. Қозғайсың қатып қалған ай үштің дерді. Жанымен менен достау қалғаным ба? Мойныңа айрылудай ай алғаным ба? Берсін, Айымгүл. Үлкен рахмет. Ал енді келесі кезекте өнер көрсететін Нұргелді. Нұргелді Пралиев. Бәріне сәлем. Мен дауысым естіліп тұр ма бәріне? Иә, естіліп тұр. Жақсы естіліп тұр ма? Андай связь нашар оқып естіліп тұр ма? Жақсы естіліп тұр. Жай, кеттік онда. Мен Молданазардың әнін орындағым келіп тұр қазір. Ұмытшы мен тездеген. Қабыл алыңыздар. Мені сағынба, сағынба. Енді керек емес, енді бәрі де кеш. Неге тағы да, тағы да қайта оралдым тез? Бұл ойын емес. Ұмытшы мені тез, қиналдым оны. Маған да саған жақсы, ұмытшы мені тез, ұмытшы мені тез, кешірші мені кеш, маған да саған жақсы, ұмытшы мені тез. Тағы қайталар, қайталар, бірақ бар ма шара? Терен ой жара. Кешір сұрама, сұрама, енді керек емес, енді бәрі де кеш. Ұмытшы мені тез, кешірші мені кеш. Маған да саған жақсы, ұмытшы мені тез, ұмытшы мені тез, қиналдым оны сез.
маған да саған жақсы, ұмытшы мені. Сонен, осы соны. Рахмет әріңізге. Керемет, Нұргелді. Рахмет көп көп өте әсерлі әдемі орында болды. Ал енді келесі кезекте Дархан өзінің келесі орындауымен бөліскісі келіп отыр. Дархан естілмей тұр. Келесі ән Алтынай Жорабаеваның Астана деген әні бар. Ал айтып берейін енді. Барлығымыз Астананы сағынып кеткен сияқтымыз, иә? Үлкен рахмет, талабыңа жауап берсін. Ал енді келесі кезекте Марлен өзінің келесі әнімен бөліскісі келіп отыр. Қайтадан кеш жарық барлықтарыңызға. Осы қазағымыздың кереметтей келбетті сұлу аруларымызға арнағым келіп отыр. Халық әні үкілі қыз. Өлдеріңізден шығат деген үміттемін. Ауым көші барадай, ұялыға ойдай, нешет
айдайтамыз ойнай. Жиналған жұрт көпшілік зиялы ғайай. Үкілі қыз шашын қарағасыз, майда қоңыр жайдарлай мінезіңіз ай. Ой деген ай. Үкілі қыз шашын қарағасыз, майда қоңыр жайдарлай мінезіңіз ай. Ауылын көшіп барады ай, таудан асып ойдай. Таудан асқан бұл менен араласы бай. Шамал жермен тербелген үкілі қыз ойдай. Өмір бойы айтатын әнім болғай. Үкілі қыз шашын қарағасыңыз, майда қоңыр жайдарлай мінезіңіз ай. Үкілі қыз шашын қарағасыңыз, майда қоңыр жайдарлай мінезіңіз ай. Hey, үкілі қыз шашын қарағасыңыз, майда қоңыр жайдарлай мінезіңіз ай. Бәрекелді! Жарайсың, Марлен? Есі, рахмет, Марлен, жарайсың. Біздің көңімізді көтеріп, осындай әдемі ән сыйлағаныңа үлкен-үлкен рахмет. Ал енді осымен біз концертіміздің өнер көрсету бөлімін аяқтаймыз, және байқаудың бағалау бөліміне көшейік. Бүгін концертімізде өнер көрсеткен барлық қатысушыларға мыңда бір алғысымызды білдіреміз. Біздің осы барлық бізге жіберілген каверлердің бағалауына қатысқан қазылар алқасын A New Choir, Acoustic Night Club және Vocal Club мүшелері құралған болатын. Оларға осы қатысушылардың өнерлерін саралағаны үшін, өз бағаларын берген үшін шексіз алғысымызды білдіреміз. Үлкен рахмет. Ал енді осы бағалаудың нәтижесін айтатын болсақ, ең алдымен біз The Best Contemporary Song-нан бастасақ, яғни үздік заманауи ән. Және осы үздік заманауи ән номинациясын жеңімпазы Нұрболат Шакенов, Мирас Шүгінісовтың «Сүйем» әнімен құттықтаймыз. Мен ойымша Нұрболат Шакенов қазір әнсетте жоқ секілді, өкінішке орай. Дегенмен құттықтаймыз. Ал енді екінші «The Best Instrumental Song», яғни аспаппен орындалған үздік ән, Марлен Қосақов. Құттықтаймыз. Үшіншіден The Best Folk Song, яғни үздік ұлттық ән, Данияр, яғни Instagram парақшасында Даник Титаник логинімен белгілі Данияр есімді өнерпаз жігітіміз, Дай Ди Дау, яғни халық ән Дай Ди Дау шырқаған болатын. Құттықтаймыз. Және төртіншісі The Most Creative Video, яғни ең креативті видео номинациясын жеңімпазы Нұргелді Пралиев, Мұлтыназардың махаббаты мәнімен құттықтаймыз. Және соңғы, яғни бірінші орын секте болады, үздік кавер номинациясын жеңімпазы Нұрила Асанбай, Айридің мұң айтпа енді әнін шырқаған болатын. Құттықтаймыз барлықтарыңызды. Жақында сіздерге сыйлықтарыңызды жіберетін боламыз. Көп-көп рахмет қатысқандарыңыз үшін. Ал енді осы концертімізді қорытындылай келе, ендігі қорытынды сөз кезегін Рухани жаңғыру мәдени орталығының директоры, біздің тәлімгеріміз Күлтас Құрманбайға бергім келеді. Рахмет, Альбина, рахмет, балалар. Өте тамызқа жұтан Нұрдина, Гүлназ үшеміз қарап отырмыз. Сендер керемет әдемі болып кетсіндер, балалар. Сұмдық әдесіндер. Қарап отырмыз, жігіттеріміз есейіп кетті. Марлен, жаңа барлықтарыңды көрініп отырғандарың тарқат де. Барлықтарың есейіп, мұқты азамат жігіт болып кетсіндер, алтындарым. Бақты болыңдар.
қандай керемет, Астананы сағынғандарын көрініп тұр. Астана сендердің жастық ғұмырларыңның бір естелігі. Астана шынымен ерекше қала, жаңа Әлібек жазыпты, Астананың суығын сағындым деп чатқа. Сондықтан жандарым, біз де сендерді сағындық, жаңа апайларың айтқандай балаларым. Ең бастысы амандық жандарым. Аман есен, шынын айтқанда бұдан да жақсы көріңдер. Өйткені сендер жақындарыңмен біргесіңдер. Мұндай мүмкіндіктер бола бермейді балаларым. Жақындарыңмен бірге болу, ата-аналарыңмен, бауырларыңмен кішкентай бірге болу деген ол шынын айтқанда үлкен бақыт. Сендер кішкентен мүмкін түсінбейсіңдер оны, бірақ кейін ойлайсыңдар, қандай сол кезде жақсы болды деп балаларым. Өйткені шынымен адам үлкейгеннен кейін құстың балапаны да өскеннен кейін ұясынан ұшып кетеді ғой. Сол сияқты сендер де ұяларыңнан ұшып кетесіңдер жандарым. Отбасы боласыңдар, бақытты боласыңдар. Да осы кездің қадірін білесіңдер жандарым. Сондықтан мен сендерге біріншіден балаларым амандық, ата-аналарыңа, бауырларыңа, бүкіл елге амандық тілеймін жандарым. Сендермен өткенде ғана кездесіп, қандай керемет кештер болды. Қанша Нұрдина, түнімен ойнадық біз, ойнадық балалармен бірге. Барлығымыз бәрін есі сондай тамаша болды. Міне, мынау бүгінгі күнде балаларым. Сонда махаббат деген иммунитет балаларым. Соны білесіңдер ма? Ол керемет иммунитет. Қадиша Нұрділдағызынан сұрауға болады, өйткен махаббатымен қосылған. Ол балалар сендерге жарасады, махаббат туралы ән айту жарасады. Сондықтан бүгін орын алсаңдар да, алмасаңдар да, бүгін керемет кеш сыйладыңдар жандарым. Өткендегі лирикалық кештерің қандай ғажап тамаша болды. Сендер бүкіл әлеуметтік желіні өздерің қазақ желіні жарып жатырсыңдар. Барлық өнерлеріңмен, радиоларыңмен, өлең оқуларыңмен бүкіл маған жазып жатыр. Мәссаған Назарбаев университетінде осындай балалар оқиыма деп. Қазақ тілі қандай керемет, қазақтың үні қандай керемет. Сендер көрсеттіңдер, қазақтың музыкасы қандай құдіретті. Қалыған дермен, мынау жаңа модерн әндермен көрсетіп атысындар. Ол деген қажап балаларым. Сондықтан да мен бүгін өнерін көрсеткен Марленге, Ақмаралға, Аружанға, Дарханға, Нұргелді, Айымгүлге бәріне шын жүрегімнен алғыс айтамын. Керемет орындадыңдар. Дархан білет, кеше біздің сабағымызда бір студент айтты. Таулар бір-біріне арқа сүйеп бірігіп тұрады деді. Сол арқылы олар өзінің ұлылығын көрсетеді деді. Жаңағы Абайдың шығыс поэзиясына байланысты. Абай да соған бір тау болып қосылды, апай деді. Бәріміз қуандық. Сол сияқты жандарым, сендер де үлкен-үлкен тау болып, үлкен-үлкен тұлға болып, солай жарқырап көрінесіңдер әлі. Сендерге мен сенемін. Керемдадыңдар, Дархан менің осы қазір сабағында алып жатқан студентім, өте жақсы болды жаным, өте жақсы орындадыңдар. Ал енді Назарбаев университетіне еңбек сіңірген артистсің сен. Еңбек сіңірген. Біз сені солай деп ойлаймыз, алтыным. Сондықтан баршаларыңа рахмет айтам. Альбина, рахмет, алтыным. Қандай керемет жүргіздің. Альбина, Қазақ стейште өнер сіңірген актриса. Керемет, анау Пушкиннің кейіпкерлерін ойнады. Біз Шыңғыс айтма, ана жер анасын дайындадық, Қадиша Нұрдина. Ана жер ана. Толғанайды, соған дайындалды бұл балалар. Ғажап, айналайындар. Сендер осы арқылы өз қалықтарыңа, өз туыстарыңа, өз университеттеріңе керемет жақсылық жасап жатырсыңдар. Және өздеріңе
бақытты болыңдар. Аман есен Астанада кездескенше. Рахмет, рахмет, студенттер. Самал, Альбина, көптен көп рахмет. Әндеріңізге сондай керемет әндеріңізге прям көп рахмет. Аман сау болыңыздар. Рахмет сіздерге көп-көп. Осы бізді қолдап, біздің студенттік клубымызды қолдап келіп отырғандарыңызға сіздерді жақсы көреміз. Бізде сіздерді өте жақсы көреміз. Аман сау болыңыздар. Емтихандарыңызға енді өте нанда керемет тапсырыңыздар. Рахмет сіздерге де барлықтарыңызға. Сәт сау болыңыздар. Гүлнәс айына, Гүлнәс көп рахмет. Сәттілік, сәттілік. Рахмет. Сау болыңыздар. Рахмет, сау болыңыздар. Күшті бол. Керемет бол. Я, күшті бол. Сәлем сәпай, қалайсыз? Керемет. Әке күріңді көрсетші. Как всегда, сендердің ремонттарын бітпейді екен, қойшы. Камила, Алия. Да, Данияр, Данчик, күшті жігіт болып кетсің ғой, сен симпатичный, сонда үлкен жігіт. А? Данчик. Қарағы атсалысып, ойластырған студенттерге, достарымызға үлкен-үлкен алғысымды білдірем. Өте керемет болды, күшті. Көптен бері осындай ауқымды жобалар бізде болмаған. Сәттілік тілейміз, балалар. Емтиханды күшті тапсырыңдар. Ау, Гүлнәс, не айтасың? Почтаға жібергендер бар ма сенде? Я, почтаға 3 адам жіберді. Әпесі өзіміз үшін бә? Әлде барлығына көрсетеміз бә? Онда рекординг жүріп әтір деп айттың келген. Рекординг үші өсіламыз, ә? Я өші өсіламыз.